Ақсу ауылы Степногорск шаһарынан солтүстікке қарай 12 километр жерде орналасқан қала әкімшілігіне бағынады. Келесі жылы номер 1-ші орта мектебіне 95 жыл толады. Білім ошағының өмірімен және оның жетістіктері туралы тілшіміз баяндайды. Ақсу ауылындағы номер 1-ші орта мектебінің оқушылары ұлттық ойындарға ерекше қызығушылық танытып отыр. Олар тоғызқұмалақ, бес асық және асық ату, сонымен қатар спорт түрлері де дамып келеді. Волейбол, баскетбол және үстел теннисінен командалар облыстық және қалалық деңгейдегі жарыстарда үнемі жүлделі орындардан көрінеді. Оқушылар білім саласында да жоғары нәтижелер көрсетіп келеді. 32 жылдық тәжірибесі бар педагог зерттеуші Бақытгүл Қазызова олардың жетістіктері туралы айтып берді. Біздің мектеп шағын мектеп болғанмен біздің оқушыларымыз барлық байқауларға, жарыстарға, сонымен қатар сайыстарға қатысады. Атап өтсек, бір қазақ тілі әдебиеті пәнім бойынша, мысалға, бізде пәндік олимпиада бар, жылда өткізілетін, сонымен қатар Жарқын болашақ, Қанипа Бітібаеваның олимпиадасы, абайлар оқулары, сонымен қатар ақын жазушыларға арналған оқуларға қатысып, республика, қала және облыс деңгейлерінде жоғарғы жетістіктерге жетуде. Енді дәстүр бойынша математика пәнінен бізде жыл сайын алтын сақа, алтын түлек сайыс өткізіледі. Бұл сайысқа да оқушыларымыз атсалысып, жоғарғы деңгейде өздерін көрсетіп жүр. Түлектерге келетін болсақ, Ақсу орта мектебі жыл сайын алтын белгі белгісімен және білім беру гранттарына ие болады. Өткен оқу жылында 2 алтын медаль иегері ұбытыда математика және физика пәндерімен жоғарғы ұпай жинады. Екеуі де Алматы мен Астана қаласындағы қалаған жоғары оқу орындарына түсті. У нас на данный момент сейчас обучается с 1 по 1. Қазіргі уақытта бізде бірден 11-ші сыныпқа дейін 105 оқушы оқиды, 27 педагог, оның ішінде 6 жоғары санатты. Яғни педагог зерттеушілер бізде барлығында санат бар, 50-ден 50-ге дейін. Яғни бізде жартысы тәжірибелі мұғалімдер, және жартысы жас мамандар. Бұл өте жақсы, жастар аға буынның үлгі алады. Бірақ біздің балаларымыз аз болса да, барлық салада жетістіктерге жетіп келеміз. Біздің мектеп 2020 жылы күрделі жөндеуден өтті. Толығымен едендер, терезелер, есіктер, барлығы дерлік шатырға дейін жаңартылды. Соңғы 3-4 жылда оқушылар саны кеміген дегенмен, мектеп олардың бойында қажетті дағдыларды қалыптастырып, бәсекеге қабілетті етіп оқытады. Робототехника сыныбы да жабдықталған. Бұл сабақ әртүрлі сыныптар үшін аптасына бір рет өтеді. Балалар қосымша сабақтарға қуана қатысады. Сабина Жамшитова, Эльмира Оспанова, Василий Бережник, Ардақ Тілеуғабылов, Көкше, ақпарат.